Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш Кабулдағы интерконтиненталға жасалған шабуылды қатаң сынға алып, қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтып, жараланғандардың тез сауығып кетуін тіледі. Ал Біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының Ауғанстан ісі бойынша арнайы өкілі Тадамичи Ямамото өз кезегінде бұл қарулы шабуыл әскери қылмыс болуы мүмкін деп отыр. Естеріңізге сала кетейін, террористер қонақ үйге сенбінің кешінде шабуыл жасаған. Ауғанстан билігі мәлім дегенде ұзаққа созылған арнайы операцияның нәтижесінде экстремистердің көзі жойылды. Соңғы деректер бойынша теракт салдарынан 18 адам көз жұмды, алайда қаза тапқандардың саны 40-қа жетуі мүмкін деген ақпар бар. Бұл шабуылды Талибан террористік ұйымы өз мойнына алып отыр. Кабулдағы шабуыл салдарынан қаза болғандардың ішінде Қазақстан азаматы бар. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Әнуар Жайнақов өзінің Facebook парақшасында хабарлайды. Ауғанстаннан қазалы хабар келді. 1978 жылғы Қазақстан азаматы Ауғанстан астанасы Кабулдағы интерконтиненталь қонақ үйінде болған шабуыл кезінде қаза тапты. Жақындар мен туған-туыстарына қайғырып көңіл айтамыз. Қазақстан дипломаттары Ауғанстанның қорғаныс қызметімен және сыртқы істер министрлігімен байланыс орнатуда. Жақын күндері марқұмның денесін елге жеткізу мәселесі шешілетін болады делінген хабарламада.